Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер! Сіздермен бірге Домбыра Шанель арнасы және оның жүргізушісімен Желеуов Жақсылық. Бүгінгі үйренетін керемет әніміз Скриптониттің «Положение» әні. Домбырада видео урок. Олай болса, бастайық. Барлығы астыңғы шекте, үйрену өте оп-оңай. Олай болса, видео басталмас бұрын арнаға тіркелейік, лайк басайық және комментарий қалдырайық. Олай болса, бастайық. Домбыра жаңадан үйреніп жүргендерге айта кетейін, домбырада 19 перне болады және сол перненің 5 пернесінен бастаймыз, яғни астыңғы пернемен 1, 2, 3, 4, 5 перне. Осы 5 пернеден бастаймыз, бір рет ойнаймыз және 8 пернеге түсеміз, 5, 6, 7, 8, сосын 9 перне қосып ойнаймыз. Ары қарай 5 перне астыңғы шек, сосын 2 перне, сосын 5 перне қосып ойнаймыз, сосын 9 перне, сонда қосып былай ойнаймыз. Енді қайтадан бәрін қосып ойнайық. 5 пернеден басталады, сосын 5 перне, 2 перне, 5 перне, 9. Ары қарай кеттік. 9-ды 2 рет ойнаймыз. 9-ды 2 рет ойнаймыз. 12 перне, 9-ды 1 рет ойнаймыз. Сол қосып ойнаймыз енді. Қайтадан 9 перне, 11 перне, 9 перне. Енді бәрін бірге қосып ойнаймыз. Қайтадан қайталанады. 5 перне, 8 перне, 9. Ары қарай кеттік. 5 перне, 2 перне, 5 перне, 9. Ары қарай 9-ды 2 рет, 12, 9, 9, 11, 9. Осылай. Достар, лайк басайық, комментарий қалдырайық. Сіздермен бірге болған Желеуов Жақсылық.